Ұятсыз қара бет. Не? Е, Қытайға тиіп алып, біздің намысымызды таптап жатсың сен. Не, қазақ жоқ па, не саған? Е, апшы ғана көз сықсиған бәлеңді. Е, өз қолыммен бауыздаймын мен. Намысым оятып жіберді мені. Е? Екі баламмен қайсысын аласыңдар мен? Сен алсай? Жоқ, мен квартирада тұрамын ғой бала шағаммен. Е, сен алсай, сен немен соған? Ой, мама қыламын ғой, не аламын мен? Ей, сіз алсаңызшы. Е, менің қатыным мінезін білесіңдер ғой. Болмайды маған. Ана атқа мініп алып, жалауларыңды алып, ары бері шауып жүре берсеңдерші, сендер намыстарың сол ғой. Анау негрге тиген қыз бар еді ғой. Кет, соған барайық. Иә, соған барайықшы. Жата берсін, алма. Ренжіме енді. Ренжіме. Сендер намысшыл болсаңдар, қазақтың қыздары мына біз әркімнің қойнында жатпас едік, құрып кеттіңдер бар көзіме көрінбей. Е, неменеге келдің? Ой, сен ғой, жүр, жүр, барайық. Ой, мынау ғой үйден алып шыққан. Қайдан білейін ол? Сөзіңе жауап бере алмасаң, немене алып шықтың? Е, позор болды ғой, позор. Инстаграмға шығып кетпесек болады, позор.